Құжатының мерзімі өтіп кеткен шетелдіктер мен азаматтығы жоқ тұлғаларға 5 маусымға дейін Қазақстанда болуға рұқсат етілді. Шекарадан өткен кезде олар ешқандай әкімшілік жауапкершілікке тартылмайды. Коронавируспен күрес жөніндегі ведомствоаралық комиссияның шешімімен осындай өзгеріс енгізілді. Шекаралардың жабылуы мен әуе билеттерінің қымбаттауы себебінен көптеген шетелдік азаматтар еліне қайта алмай отыр. Олар осы мерзімге дейін құжаттарын қайта рәсімдеуі тиіс. Көші-қон қызметінде есепке тұру, еңбек патентін алу, уақытша тұруға рұқсат және тағы да басқалар көші-қон қызметіне жүгінулері қажет. 2021 жылғы 1 қаңтардан 5 маусымға дейінгі кезеңінде құқықтық мәртебелерін заң жүзінде реттемеген шетелдіктердің құқықтық жауапкершіліктен босатылмайтындығын ескертеміз.